Көктемгі дала жұмыстарына дайындық. Осы күні агроқұрылым басшылары маңызды науқанға техникаларын сайлап жатыр. Мысалы, Қызылжар ауданда 6000-ға жуық ауыл шаруашылығы техникасы тіркелген. Бүгінде шаруалар соның 85%-ын көктемгі дала жұмыстарына әзірлеп қойған екен. Қалғандарын алдағы уақытта жөндемек. Тақырыпты әріптесім Берік Қасен толықтырады. Берік Дүйсенбаев сервис жас жауапкершілік шектеулі серіктестігінде 10 жылдан артық жұмыс істейді. Еңбеккер қыс мезгілінде техникалардың құрал саймандарын білдекте жонады. Ал көктем жаз мезгілдерінде дәнекерлеу жұмыстарымен айналысады. Айлық жалақым 70 мың теңге. Күнде 8 сағаттан жұмыс істеймін дейді. Қазір хочу ролик. Мен қазір трактордың сайманын білдекпен жонып жатырмын. Менің ойымша, машина трактор шеберханасында білдектер өте қажет. Техникаға қажетті бұйымдарды өзімізде жасау арқылы саймандарға кететін шығынды азайтуға болады. Бүгінде сервис жарыс серіктестігінде барлығы 20-дан астам ауыл шаруашылығы техникасы бар. Компания басшылығы техника паркының 50%-ын жаңартыпты. Тиісінше көктемгі дала жұмыстары барысында техниканың сынып фактілері сиреп, маңызды науқанды уақытылы аяқтауға мүмкіндік бар дейді мұндағылар. 4-700 қадыр дайын көктемгі егіс науқанына егін егу. Беларусьтар ремонтталып жатыр. 2 пассивный комплекс бар үлкен. 2 тағы да жаңадан бұлтыралған рапид деген. Оныменен майлы дақылдар себіледі. Рапс, лен деген. Олар дайын бар. Жалпы Қызылжар ауданында 6000-ға жуық ауыл шаруашылығы техникасы тіркелген. Бүгінде соның 85%-ы көктемгі дала жұмыстарына дайын екен. Қалғаны наурыз айының ортасына дейін жөндеп бітеміз дейді Қызылжар аудандық ауыл шаруашылығы бөліміндегілер. В районе чистится 19. Қызылжар ауданында 1300-ден астам трактор, 568 комбайн, 57 жоғары өнімді кешен бар. Бүгінде аудандағы агроқұрылымдарда техника паркі айтарлықтай жаңартылған. Бүгінде Қызылжар ауданы бойынша 19 трактор машина шеберханасы бар. Осы күні соның 14-ті жұмыс істеп тұр. Ал қалғандарында нысан үшін жылытатын қазандықтар жоқ. Сондықтан ондағы жұмысшылар күннің жылынуын күтіп отыр. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.